Жеңіс күні қарсаңында облыс әкімі Гүлшара Абдықалықова бастап берген виртуалды жасампаз жасақ шарасына үн қосқандар көп. Біздің арнамызға жолданған батыр аталарын ұлықтау бейне шерулер де толастар емес. Өскелең ұрпақтың ерлікке тағзымы келесі топтамада. Жеңіс дейміз жалауымыз желбіреп, көктем күні нұрын төксе ел жүріп, тап осындай бейбіт көнге жеткізбен әкелер мен ағалар ғой ер жүріп. Қорғап қалған қаласы мен даласын, білеміз бе бабалардың бағасын. Қан майдан да бала аңсап анасын, келеді деп ана күтті баласын. Жауынгерлер отан үшін ерледі, жауларына сүйем жерін бермеді. Жанын қиып туған жерім елім деп амалғанша көпшілігі келмеді. Менің атам Баймахан Жақып, 1923 жылы Қазақ ССР-ның Қызылорда облысы Терең Өзек ауданында дүниеге келген. 1942 жылы 18 жасында Сталинград майданына аттанған. Балтық елдерінен Берлин қаласына дейін әрі қарай қиыр шығыстағы шайқастарға қатысып, 1947 жылы елге оралған. Мен өз Баймахан Жақып атамды мақтан тұтам. Менің атам Тұрабаев Ахат, соғыс ардагері. Мен ол кісінің шөбересі боламын. Атам 1919 жылы тамыз айының 17 жұлдызында Қызылорда облысы Қазалы қаласында дүниеге келген. 6 жасында әке-шешеден жетім қалып өзінің жақын ағасы шығыс жастарының көшбасшысы болған жалынды мемлекет қайраткері Ғани Мұратбаев атамыздың көмегімен осы қаладағы балалар үйінде тәрбиеленеді. Отан алдындағы борышын өтеп жүрген кезінде соғыс басталып кетті. Атам өз отанын қорғау үшін соғысқа кетеді. Атам Москва үшін шайқасқа, Сталинград үшін шайқасқа, одан кейін Ленинград қоршауын бұзу шайқасына қатысады. Атам отбасында 9 бала тәрбиелеп, және одан 24 немере сүйген. Атам 1998 жылдың 22 қаңтарында, яғни 81 жасында дүниеден озды. Атамның осындай ерен еңбектерімен түрлі жасаған ерліктері үшін мен әрқашанда мақтанамын. Мен сіздерге өзімнің атам Иман Қазбек жайлы айтқым келеді. Менің атам 1923 жылы Қызылорда облысы Шиелі ауданы Майтоғай ауылында дүниеге келген. Менің атамның 7 жылдық білімі бар. 1942 жылы наурыз айында әскерге шақырту алады. Сталинград түбіндегі шайқасқа қатысады. Сталинград түбіндегі шайқаста менің атам ауыр жарақат алып, бірнеше ай әскери госпитальде ем алады. 1943 жылы менің атам Курск түбіндегі шайқасқа қатысып, Курск түбінде үлкен ерлік көрсетіп, ерекше бөлімге ауыстырылады. Биыл ұлы жеңіске 75 жыл, осындай бейбіт өмір сыйлаған ардагерлерімізге мың алғыс. Осы соғысқа қатысқан соғыс ардагері біздің атамыз Иманов Қазбек Иманұлы. Біз атамызбен мақтанамыз.